الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, жұмадан кейін сүннеттерге келетін болсақ, жұмадан кейін имам Абу Ханифа рахмаллахның мазхабында бір кішігірім ихтилаф бар. Имам Абу Ханифа, имам Мухаммад рахималлах оны жұмадан кейін 4 ракат сүннет бар деп айтады. Имам Абу Юсуф, имам Тахауи рахималлах жұмадан кейін 4 емес 6 ракат сүннет бар деп айтады. Бұл кішігірім ихтилаф. Имам Абу Юсуф рахималлахның қаулын Муниятул Мусалиді, тағы Муниятул Мусалиді шарх берген Аллама Халаби рахималлах қаулын ұстанады. Яғни біздің мазхабта муфтабихи деп айтады. Жұмадан кейін 6 ракат бар деп айтады. 4 ракатқа имам Абу Ханифа рахималлахның дәлелдері ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұйрығы, тағы өз амалдарын келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде бар: "Ида салла ахадукумул джумаа фалюсалли би'адаха арбаан". Кім жұма намаз оқса, жұмадан кейін 4 ракат оқсын деп айтады. Немесе пайғамбардың өз амалдарын келтіреді. Сахабалар пайғамбар қашан жұмадан кейін 4 ракат оқитын болды, немесе жұмадан кейін 2 ракат оқитын болды деп айтады. Анна Наби саллаллаху алейхи вассалам кана юсалли бa'дал джумаа ракатайн деп келеді Абдулла ибн Умардың өзінен. Немесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кім пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жұмадан бұрын 4 ракат оқитын болды, жұмадан кейін де 4 ракат оқимды. Кана Расулуллах яркау қабла джумаа арбаан ва бa'даха арбаан деп келеді Ибн Аббастан. Онда марфу хадис ол пайғамбардың 4 ракат немесе 2 ракатын ұстанады. Бірақ имам Абу Юсуф, имам Тахауи ұстанатын ол Али радиаллаху анхуның хадисі, тағы Абдулла ибн Умардың амалын ұстанады. Али радиаллаху анху имам Тахауи келтіретін хадисте "Ман кана мусаллиян бa'дал джумаа фалюсалли ситтан" деп айтады. Кім жұма намаздан кейін сүннет оқитын болса, ол 6 ракат қылып оқысын деп айтады. Немесе Абдулла ибн Умар радиаллаху анхудан келтіретін хадисте имам Тахауи шарх Муанил Асалда келтіреді. Абдулла ибн Умар аннаху кана юсалли қабла джумаа арбаан, жұма намаздан бұрын 4 ракат оқитын болды. لا يفصل بينهن بسلام ثم بعد الجمعة ركعتين ثم أربعا. жұмадан кейін 2 ракат, тағы 4 ракат оқитын болды деп айтады. Енді имам Абу Ханифа рахималлах, имам Мухаммад рахималлах, имам Исхақ, имам Шафи, олар жұмадан кейін 4 ракатты сүннет білетіндер. Олар пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадисін дәлел қылып ұстанады. "Ида салла ахадукумул джумаа фалюсалли би'адаха арбаан" деген. Кім жұмадан кейін сүннет оқитын болса 4 ракат қылып оқысын деп пайғамбардың өз бұйрығы, яғни марфу хадис бар деп. Енді имам Абу Юсуфқа қарсы дәлел, олар айтады, ол хадисте 2 ракатты артық келгені дейді. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірінші ол пайғамбардан марфу хадис бірде-бір жоқ дейді, пайғамбар 6 ракат оқығанына дейді. Ол Али радиаллаху анхуның хадисі, немесе пайғамбарды Абдулла ибн Умардың хадисі деп айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам да 2 ракат кейде оқитынды дейді. Ол мүмкін дейді, ол пайғамбар кейде 4 ракат, кейде 2 ракат оқыған болсын дейді. Немесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өз жағдайына көре ол кейде 2 ракат оқитын болды деп айтады. Олар айтады, онда ол 2 ракат. Немесе Али радиаллаху анхуның 6 ракатқа бұйырғаны дейді, ол 4 ракаты бекітілген, ол 2 ракаты бекітілмеген, татауан деп айтады. Мысалы, нудибан ва тарғибан ла муғадиватан ва таъкидан деп айтады. Али радиаллаху анху оны бекітіп бұйырған жоқ деп айтады. Бірақ Алламан ва Шакишмири айтады, ол мүмкін дейді, ол 6 ракат дейді, 4 ракаты бекітілген сүннет болсын дейді, 2 ракаты бекітілмеген сүннет болсын дейді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ол марфу хадис жоқ дейді, пайғамбар 6 ракат оқыған болсын дейді. Тек Али радиаллаху анху мен Абдулла ибн Умардың хадисі бар деп айтады. Бірақ ол тағы мүмкін дейді, ол 6 ракаттың барлығы ол бекітілген болуы да мүмкін дейді. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан 2 тағы 4 болғасын, ол 6 ракаттың барлығын бекітілген сүннет деп ұстансақ болады дейді. Енді егер ол имам Тахауидің қаулын, тағы имам Абу Юсуфтың қаулын, жаңа Аллама Халаби ұстанған болса, біз қайсыны ұстанамыз? Яғни егер жұмадан кейін 6 ракат болатын болса,
Бірінші 2 ракатты оқимыз ба, бірінші 4 ракат. Жаңа хадисте Абдулла ибн Умар радиаллаху анху жұмадан кейін бірінші сумма ба'дал жума ракатайн. Ол 2 ракатты бірінші оқып, одан кейін 4 ракатты оқитын болды дейді. Имам Абу Юсуф рахимулла бірінші 4 ракатты оқып, одан кейін 2 ракат сүннетті оқыған қалайды. Себебі хадис бар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Умар радиаллаху анхудан келеді, негізі Кана юкра ва юсалли ба'да салатил жума мислу хадис. Кім жұма намаздан кейін өзіне ұқсайтын 2 ракат оқыса, ол макрух амал деп айтады. Сол себептен бірінші 4 ракатты оқып, одан кейін 2 ракатты оқитын болды деп айтады. Бірақ негізі ғұламаларымыз имам Абу Юсуфтың тағы Али радиаллаху анху, Абдулла ибн Умардан келетін хадистерді 6 ракатты, негізі 4 ракатын бекітілген деп, 2 ракатын бекітілмеген сүннет деп қабылдаған. Негізі фатуаға келетін болсақ, онда жұмадан кейін 4 ракат емес, тағы бір 2 ракатты заида оқығанымыз яғни жоқ. Ол бекітілген емес, ол былай мустахаб деп қабылдасақ та болады екен. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху.